Мороженщик болып ойнап жатырмын, достар, шок. Барлықтарыңа сәлем, достар. Сіздермен қазір Леофан және бүгінде бұл Балди, Слендерина, Гренни және де Монашка какой-то Спанч Боб Сквидвард мутандарынан жүгіріп. Және бүгінде бұл Фанни Хор немесе қазақша аударғанда күлкілі хор. Да ну нахуй! Мен күлкілі хор ойнайын деп шештім. О! Ал неге ана жерде Грандпа деп жазып тұр, ал мен какой-то монашка міне. Так, мен не істей аламын? Мен опа! Ох, ничего себе! Нихуя себе, блядь! Өзінің 150 жасында қараңдар қалай жынды секіреді. Ох, ничего себе, Геннадий Головкин ол көрінді. Сосын бір нәрсені ала алады. Қызық оны алады екен. Ролл. Рок-н-ролл. Я могу эту хуйню А, мне сындрал. О, Слендерина! Слендерина, привет! Братчике, или сестренка, или қарындас. О, қараңдар, мынау менің фоткам ғой, менің фоткам ғой. Қызық, кімнің фоткасы екен? Бір красавицаның фоткасы ғой. Глаза, красавица. Братан, маған қараса енді кішкене. О, анау Гренни өзінің несімен, қызымен фотоға түсті Гренни. Міне мынау Гренни, мынау Слендерина камераға күшті түседі. Мен примерно мен фотоға түсіргенде тоже сөйтемін, мен фотоға түскенді ұнатпаймын. Тұршы айналайын, не болды? Біресе тұрып, біресе жатып. Ал мен тезірек жүгіре аламын ба? Әлде мен 150 жасымда жүгіре алмаймын ба уже? Оп, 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 зарядочка, зарядочка, 150 жасында зарядочка. Ох, здорово, братан. Здорово. Ну нахер. Привет, братан. Е, ата қуып кеткенсің бе? Е, маған қара, өзінше басын аспан. Ей, мен сенімен сөйлесіп отырмын. Е, не қарайсың? Похотливый бәле. Ұятың жоқ екен, өзің әйелің бар, маған жабысып отырсың. Е, бергеш. Не мынау? Несің сен? Ешкім емессің, мен авторитетпін. Не саған? Олардың төбелесі біртүрлі көрінеді ше. А, мен оны ұрып тастадым ба? Наш корабль идет ко дну. Ну, мен атаны өлтіріп тастадым. Надеюсь, бұны Гренни көрмейді, әйтпесе мен Гренни маған жақсылап тұрып пис. Оп, оп, оп. Есікті аш. Есікті аш. Есікті аш. Чё? Чё? Мен жаңа, достар, сіздерге фокус-фокус көрсетейін ба? Қараңдар. Монашка жүгіріп жатыр, резко. Ту-ду-ду-ду-дун. I believe I can fly. Ай, ай, ладно, болды. Достар, жаңа білесіңдер ме, мен кімді кездестірдім? Туйнап камерада бір, ёп. Ой, камера, талия аномалия ғой, братан. Қараңдар, мынау мистер Ет қой, мистер Ет, қалайсың? Блять, сен де маған жабысып қалдың ба? А мен оны ұрып тастай аламын ба? Маған қызық. Болады ма екен вообще оны ұрып тастай? Ой, ойын қуды, братандар, все. Все, достар. Все, монашка. Мен жаңа ғана тірілдім. Резко гробтан шықтым, енді кеттік өлейік. Қараңдар, достар, кім кез-, бұл Джейсон Вурхис. Бұл Джейсон. Е, ұрма мені! Джейсон, менің қотағым жемейсің. Бұл кісі Майкл. Мен Майклға отырып алайын басына. Қарсы емессіздер ме, міне. Өйстіп келесің, опа деп отыра қаласың. Всё. А, мен бүкіл ойын бойы 150-ден асқан әже болып ойнаймын да. Ну, түсінікті, ладно, мен. Жіберіңдер. О, қараңдар, мистер Ет. Жігіт ет жеп жатыр. Ол ет адамнан жасалған. Оп, о, братан. Братан, привет. Вообще кетші. Ешкім менімен сөйлескісі келмейді бұл үйде бар ғой. Вообще ештеңе ала алмаймын. Ал мында мистер Ет қана да. Ну, оның үйі әдемі екен, әдемі екен дейсің. Не дейсің маған? Мистер Ет. О, рахмет. Рахмет, мистер Ет. Ет. О. Ал бұны қалай алады? Вообще ештеңе жоқ. Бұл неде, сондықтан да айскримға барасың. Touch me, ice cream. Турун, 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 турун. О, мен мороженщик болып ойнап жатырмын, достар, шок. Достар, мен мороженщик болып ойнап жатырмын. Мен осырай аламын. А. Ампулда. А мен ойлағам бұл пердеж деп, осыру деп. Ну, ну ладно. Шок. Шаринған. Ой, қайда мынау? Ой, мені монашка қуып кеткен ба? Ой, ой, осырып қойды. Короче, менің братымды өлтірді. Тиісіп не істедім мен саған? Не істедім деймін мен саған? Не істедім мен саған? Дәу жиробас, борсық бәле. Не істедім мен саған? Ет жеген борсық. Бергеш, бля. Не істедім мен саған? Ой, ұрмашы деймін мен. Қаша бермеші, бергеш, төйлесейікші. Ой, бір ұрады да қашып кетеді. Не бәлесің сен вообще? Ой, кетіңдерші. О, екеулерің төйлесін. Давай, бері кел, бері кел. Ой, ей, екі жақтан жаманбасыңдаршы, кетіңдерші вообще. Екі жақтан жаман. Көмектесіңдер. Көмектесіңдер, пожалуйста. Көмектесіңдер. Көмектесіңдер. Шаринган. Ай. Ёб твою мать, мынау артымнан қалмай қойды ғой. О, менде не бар екен? Шаринган. Не, Джейсон, не. Отдай сало! Кому, кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Қаш, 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 қаш. Қаш, қаш. Ё-моё, қаш, ё-моё. Ё-моё, қаш. А чё, мен енді не істеймін? Неге бүкіл мені жек көреді? Біз достар болуымыз керек қой, достар. Достар. Touch me, ice cream. А! Көмектесіңдер. В смысле, жабық, не істеймін енді? Кетші, мен саған ренжідім, мен мамағайдың барлығын. Мен тіпті күлкілі хоррорлар ойнағанда жылай берем. Сен де маған тиісің келе ме? Ой, ұятты, ұятсыз, маған да тиіскісі келіп тұр. О, жоқ, екеуі жамылады қазір. Ёб твою мать. Жоқ, менде сағыз. Ой, кетші, ой, төбелесесің бе не? Ей, екеу, ей, екеу біреуге әділетсіз. Нечестно, кет бір. Ой, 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 а. Мені бүкілі жек көреді. Білмеймін, бұл қандай баг, баг па әлде. Ұрмаңдаршы мені, пожалуйста, жігіттер, ұрмаңдаршы. Ұрмаңдаршы мені бұл жолы, пожалуйста, ё-моё. Анда монашка қуып жатыр вообще. Сука, қуып кетті. Резко ойын тоқтады. Кәдімгі секірейін. Қозғалса, ё-моё, братан. А чё, бұл ойын соңы ма не? А чё, міне қозғалып жатыр жай жай. А чё, неге ойын қуып кетті резко? Ой, ой, в смысле? Ой, ойын қуып кетті резко. Ничего, достар, осы жерде бөлімді бітіреміз. Әрине, лайктарыңызды ұмытпаңыздар, себебі бұл өте, ой, мен талия аномалияма тиісіп ё-моё. Короче, бұл өте күшті көмектеседі арнаға, және де өздеріңді сақтаңдар, короче. Видеоны қарағандарың үшін рахмет. Барлықтарыңа пока-пока, чао.